Айтылды ғой, жол салынады деп, салынды. Басқасын да жасаймыз. Біз міне өзіңіз көріп отырсыз ғой, облыс болғанымызға міне бір-ақ жыл. Бір үйді бір жыл саласыңдар. Ал облысты құру үшін қанша уақыт керек? Сондықтан кішкене осыны түсініп қарау керек. Біз бәрін жасаймыз. Сіздер үшін жұмыс жасалады. Ол жай сөз емес. Осы кісі шешеді. Егер мынау кісі шешпесе, ол маған келіп айтады: ой, қаражатым жетпей жатыр, басқа мәселелер шеше алмай жатыр. Сол кезде мен кірісемін. Біз дайынбыз. Ешкім сізден қашпайды. Жазады, келеді. Егер қабылда десе, қабылдаймыз ғой. Ешқандай мәселе жоқ онда. Сондықтан сен неше рет болдың менде? Иә, 5 рет болдым. Ешқандай мәселе жоқ. Келем десе, кірем десе, кіреді. Кіре ме? Жақсы, онда жақсылықта кездесейік. Міне қандай күн жақсы болып тұр. Сіз келдіңіз, күн жылынып кетті. Жоқ, жоқ, жоқ. Сіз осы шығып отырсыз ғой. Жақсы, рахмет, сау болыңыздар. Аман болыңыз. Жақсы.